Oh. Макс! Ой, бе! Макс, кумалаш, не? Не вовпал да, мен сені оятайыншы деп келе жатсам? Мен елдер қойды көрек етапы. Кешіп отым, кешіп отым, кәдім. Енді менің қойып деп айтпадым ғой өзім. Айтым ғой кешетін, әкіммен кездесем деп айтым ғой. Әкіммен кездесесің ғой. Ой, бе, онда мен ана қойды сойып, кісілерді шақырып кетім ғой. Кім ашты өзі? Әй, кемаңыз бар жоғаны. Мақсат, кем Шал, шық бол тез. Ой, Жан, после того, как я сделала эти губки, мой муж ко мне начал относиться совсем по-другому. Вот все-таки мужчины любят ухоженных женщин. Да мой муж вообще против такого. У тебя все идеально, Уна, не гласен. И то это очень дорого. Так, дорогая, запомни. Все мужчины так говорят. К примеру, мой муж. Он точно так же говорил. Да. Угу. Ты же понимаешь, они просто не хотят нас обидеть. Ну вот, к примеру, твой. Когда тебе говорят, что ты самая красивая, как ты реагируешь? Ну, как обычно. Куда я это отнесусь? А вот если он скажет, что кроме губ... Я бы убила. Ну вот видишь? Жан, чувствуешь, да? Да. Ну, как тебе? Нормально. А вот ернін жасатқанда было бы не нормально, а прекрасно. Ой, қайтадан бастадың ба? Жан, вот скажи, как думаешь, Кайли Дженнер әдемі ма или Қайрат Нұртас әдемі ма? Кайли Дженнер, конечно, қызды еткені. Это потому, что она губы сделала, понимаешь? Лейла, жоқ дедің ба? Жоқ. Қойшы болды. Күрең көз. Вот скажи, ты же меня любишь, да? По-любому люблю. Ну, например, если менде бір нәрсе өзгеретін болса... Тоқта. Сен қатын ерін желі бастап отырсың маған? Иә. Ну, Жан, барлығы сетіп жатыр ғой. Зато содан кейін әдемі ол. Өп, сен біріншіден и так әдемісің. А екіншіден ол өте үлкен шығын. А, сонда саған ақшаң жалпы болып тұр ғой, ә? Ақшаңды қимай тұрсың ба? Ана, во-первых, деген естімей қаласың, во-вторых, естіп қаласың, ә? Әдемісің деген естімей қалдың ба сонда? Вот сволочь, а? Жан, что случилось? Да ничего, бір нәрсені вспомнила. Этот, я ничего не буду делать. Қалай жаратты, солай жүрем. Не, ну Жан, ты, конечно, өзің бөл. Да ты понимаешь, вот после этих губ, вот мой начал мне уделять столько времени, столько внимания. Так, что-то я засиделась. Мне пора бежать. Все, давай, пока-пока. Увидимся. На связи. Угу. А, кстати, Бота, ты где делала губы? А тебе зачем? Ну, там одна подруга хотела сделать. Не может найти мастера. Ну, скину я тебе ссылочку в директ. Все хорошо, буду ждать. Пока, хорошо. Вот дура. Мақтанушың келді ғой. Менің күйім қанда. Асат. Азат! Ванна босады, түсіп ал. Той, ей, шықпай қойдың ғой. Ана, Азат әкімінен кездесемін дейді, содан асығып мұншаға кетті. Әкіммен кездесет дейсің? Иә. Мен осы ақшаңалық қой. Моншаға кетті дейсің ба? Иә, моншаға кетті. Мақсат! Мақсат! Ей, ойнасаңдар, шыраш тете бермендерші. Мақсат! Алдың арадан үшінші дропты алысыңдаршы. Ей, мақсат! Түй, не болды ата? Ей, ана, моншаның ішіндегі араның ұясын алып тастырсаңшы.
басымызға бәле болады ғой. Бол, ата, ойнымен жата беріңіз, алып тастаймын қазір. Уже алып тастадым деп ойлай беріңіз. Бол. Давай, давай, машина табыңдаршы. 300-ге барайықшы, жаңа қыз дұрып түсіп жатыр, алып алады қазір. Мақсат! Ай, ана моншаның ішіндегі араның ұясын алып таста дегеніме бір ай болды ғой саған ая. Ой, ата, бүгін үйге көп тапсырма берген, соны жасап жатырмын. Мен әдетпеңші. Все, жиги кет. Зонаға жинала беріңдер, зонаға жиналсыңдаршы бәрін. Қазір у тауып алайық үй керек, сосын машинаны тауып алайық, машина бар ма? Ой, сен алған жатым болар. Ту, ертең жасап қоям ата бол. Жігіттерім. Все, отыр, кет. Зона, жиги, зона бітіп жатыр, кеттік. Ара, келейін деп қалған екен мен. Жаным, о, атам, не істеп жатсыз? Саған айта шаршадым. Мына араның ұясын алып тастамаса болмайды. Сенен қайыр жоқ бәрі. Ой, атам ау, күнім ау, жатсаңызшы үйде. Жасыңыз қаншаға келді, төрт немереңіз бар. Істейміз ғой, бізді не үшін өсірдіңіз? Түсіңіз. Жатыңыз үйге демалыңыз, аяғыңызды көтеріп өп қой жататын адам сол үйде. Істеймін, мен өзіме қалып тастаймын, аналар істемесе де. Болды, уайымдамаңыз. Үйге барып жатыңыз, демалыңыз. Ақша керек па? 10,000 теңге береді ғой шығар. Бірақ осы жолы точно қарызға. Мақсат ей, қарызға демеш. Қарызға алған ақшаны қайтару керек. Саған барған ақша қайтпайды ғой. Бәл. Мына ұяны алып тұста. Бұл да тап. Берейін ба? Бересіз ғой. Беремін. Бар, жата беріңіз онда. Онда точно уайымдама жата беріңіз. Әй, алама ұмытып кетпе. Иә, ата, оның бәрін алып тастаймын ғой. Ертең как-нибудь. Мақсат! Мақсат деймін! Ау, ата, ау! Ау, не болды, ата, сонша қалып, не оқ бұл? Әй, анау, моншаның ішіндегі араның ұясын алып тастап пен? А, иә, бұрын алып тастадық қой. Сол кезде алып тастадық қой. Ой, ақылдым. Әне, ақылды ғой бұл. Эй! Ай, жаным ау, сені ғана күттіріп қой босайтын есіңіз. Жанғот, губы накрашу, потом выйду сразу, подожди, хорошо? Ну, көп кішкентай губыңын қай жерін красить етсің, болды есіңіз күтіп отырсың сен. В смысле кішкентай? Вот сволочь, а? Алло, здравствуйте, можно записаться? Эй, қайда? Жігіттер жүріңдер жұмыстарыңа. Жұмысқа? Қайдағы жұмыс бұл жер саған отдел кадров емес. Бека мен ғой. Қайдағы Бека аға лейтенант Серғазиев. Азат? Мес, саған түрмеге кетіп кеткен е? Құмаша адамыз асық тұрған кезде баршы тұрып қой.
Сәл қалды, кішкен шыдай тұрмыз. Аға. Мінекей. Қалай болып жатыр? Болды. Енді 4 сағатқа дейін тамақ ішуге болмайды. Аузыңызды қатты ашпаңыз, еріңізді ұстамаңыз, я? Айнаға барып, қарасам болады ма? Я, қарасаңыз болады. Мынау не? Не жасап тұрғансыз? Қалай не? Еріңіз? Сонда осындай болып қалады ма, әлі 4 сағатта не нормальный болады ма? Жоқ. Смысле жоқ? Формасын келтіріп қойдық біз уже. Мынау сонда осындай формада қалады ма? Мынау сіз көріп тұрсыз ба, не жасап тұрғансыз? Нап нормальный ерін білдіріп тұрғансыз ғой? Енді нап нормальный ерін болса, неге келдіңіз? Я на вас жаловаться буду. Знаете, қайда бастықтарыңыз, қайда шақырыңыздар, кім бар? Мынау ужас қой, мынау жара-жарамнан қалай жүремін мен мынаумен? Вот, перед процедурой вы подписывали бумагу. Вы сами на все согласились. И что? На ерінме дальше жүрде ойлайсың ба? Мынаумен қалай жүремін, қараңызшы ерінме. Это губы, а что вы хотели? И вообще, спасибо скажите, это бесплатная процедура. Ага, за это спасибо, что ли, за это? И вообще, можно мне вернуть свои губы, а хоть? Конечно, можно. Наш салон профессионалы. Болмайды ма? Әрине, 300 мың. 300 мың? Мынау үшін 300 мың берем басында? Вы вообще издеваетесь, что ли, мошенники? Я на вас суд подам, хорошо? Приходите еще. Шеф, өзінде ма? Жоқ, обасы емес. Адам шоштың ғой. Аза, сенсің ба? Бетіне не болған саған, а? Кіммен төбелескенсің? Арылармен төбелес қалдым. Походу, аралар тебя изнасиловали, да? Шеф, өзінде ма? Не стоит к нему заходить, ты же знаешь, у него и так сердце слабое. Блин, беспонтовый, шуткалерин, қашын қойсын асында? Не спорю, возможно, шутки беспонтовые, зато у меня лицо не беспонтовое. Согласен. Возможно, шутка беспонтовая. Я у себя. Енді мынаумен қалай жүремін мен? Ләйлә, бүгін Азат әкімнің алдында сөйлейді. Соған біраз адамдар келеді, дастархан даярлау керек. Я, апа, қазір барлығын айтып қой. Не, ауырып жүрсің ба? Я, чуть-чуть. Дастархан даярлай аласың ба? Я, қазір апа барлығын дайын. Я, кешке дейін дайын болып қалады. Я, апа, қазір. Маған да маска кию керек болды ма, не? Түсінбедім ғой. А? Да, ага. Да. Шеф. Хорошо, ладно, давай. Че там? Здравия желаю, шеф. Үй, мынаң түрме не болды? Сен кіммен төбелесесің? Аралар ғой. Аралар мен? Походу, сен бетінде аралар страшный изнасиловать деп тастаған сияқты ғой, а? Сіздің шеткің жаман қатты өтеді тамағын. Че там, ей? Нұржан? Шеф, не ғой жаңа? Әкіммен кездесу еді ғой. Соған ана конференция залы дайындап қойды. Жақсылап жуып, ішін бәрін тазылап, адамдар толдырып, оборудование, аппаратура бәрін әкеп қойды. Да, блин, Аким, ё-майё. Сен мына бетің, ана ара дедің, ем, не істесек болады екен. Қане, ұласыш? Бұлай. Біз ана бетіңе бірден жазып жүрсің ба, точно? Иә. Бұлай. Соны бет, Аким дегеннен кейін, может, басқа біреу жібересіз, а? Е, Нұржан, сен қызысың, ей. Кімді жіберемін мен ол жаққа, айтшы маған? Тем более, список отправили, тебя утвердили, Жумаголов в курсе. Сенден басқа екі тілде сөйлейтін ешкім жоқ, орысша, қазақша, Нұржанов. Или ты хочешь ана приемныйда отырған дешевый әзіл айтатын, соны жіберейік ба? Басты қатырма, короче, давай, кругом, кетші барай, бол, давай. Алло,
Ана, телефон по-любому істемейді ғой. Е, кетсе бар енді жан. Алло? Да. Ләйлә, ә қолыны мен ана көршілерді шақырып қойдым тамаққа. Тамағың... Жет... Анау не? Не болған анаған? А? Тапсымды қой қолыны мау. Не болды бұлаған? Апа, мен бір қателік жіберіп қойдым. Ойбай, немелі не қателік қолыны мау мұнау? Ағы, ара шағы болды ма? А? Иә, ара шағы болды. Ой, қолыны мау. Әй, Мақсат! Оу, оу, апа! Ой, оның баған! Әй, мен саған айттым ғой, ана араның ұясын арғарта апарып таста деп. Қарыш міне, Ләйләнің ерін шағып апты. Бүгін сол араны арғарта апарып тастамасаң, үйге кірмейсің. Құлыны мау, құлыны мау, бір-екі күнде жазылып кетеді. Е, шыда. Ой, ой, жаным ау сол. Кішкентайым ау. Жаным ау, көзің бақырайған қарыш. Сіп кетіпті жаным. Ұлтыным сол. Мен қазір анау даладағы қара топырақтан әкелем. Соны басып, жи жазылып кетеді. Жерай ма? Ой, жаным ау. Че, шеф не келді? Еш нәрсе? Или не узнал тебе? Урод. Че там, досым, жинал ватысын дарма? Мен, атам, о, не ақта аралар. Короче, атам, мен жүрек нәзік қой, досым. Вақтыр пөткесін, бақшаға былай-былай алдап шай. Кәз келем, досым. Короче, бәрін жиналымдар, сосын артына барым ба, кәз ақша таптың бәрі бар, кәз тез-тез келем ол. Сосын бетіндерші, досым, адресті қай жерге бар көрек, қайш? Қалай 15 минут? Бұлтты онда қаз шығам, давай. Қазір менің болам телевизордан көрсіді. Әй, көрімдіктерің дайындай беріңдер, қыздар. Ой, не болыпты көрімдігіміз дайын? Азатты күнді көрсетіп атқан жоқ қой телевизордан. Иә. Ләйлә, дастарханды жайнатып жіберіпсің ғой тіпті. Иә, жайнатып қой, мына бауырсақтарың ұсынды ғой. Бауырсақтарың дәмді екен тура. Встречайте, старший лейтенант Нұржанов Азат Ануарович. Добрый день, уважаемые коллеги. От лица нашего районного УВД хотелось бы сказать, в ходе нашей работы за последние полгода были хорошие показатели. Ой! Положительный. Ане, оно Азат твой. Ане, ане, ане. Оно Азат твой? Я? Азатпа ұқсамайды ғой, қысы Азатқа. Неге ұқсамайды? Таңертең бармай, бетін ара шағып алған. Ой, ой. Сенің бала. Были задержаны 47 преступников. Еще из-за полугодия нашей работы можно сказать, что это результат налицо. И в дальнейшем будут направлены все силы, чтобы не ударить лицом в грязь. Честь нашей доблестной полиции. Жарты жылдық жұмыс нәтижесі бойынша біз көп деген қылмыскерлерді бетін қайтардық. Енді сөз кезегін ауданымыздың әкімі Қожабеков Али Қожабекұлына береміз. Құрметті тұрғындар, полиция қызметкерлері, жарты жылдық есеп беру нәтижесінің есеп беру конференциясына қош келдіңіздер. Полиция саласында осындай азаматтар жұмыс істеп жүргенде біздің тұрғындар
өздерін қауіпсіздікте сезінеді деп ойлаймын. Сондықтан жарты жылдық нәтиже бойынша ауданымыздың ең үздік полиция қызметкерін марапаттауға рұқсат етіңіздер. Шапай аудандық полиция бөлімінің ең үздік полиция қызметкері болып Ануаров Азат Жалғасұлы марапатталады. Есіңдер ғой, Азат Жалғасұлы Әнуәрттегі менің балам. Менің балам. Полиция қызметкерінің үздігі. О, көріндер ғой. Бері қараш. Фуй, емайы. Не ана тұрым? Не ұлт тұрыме? Қарасана еріңе. Сен бірінші өзің түріңе қарғаш. Өзің түрі келісіп тұрғанда айтадым. Ей, мен түрім қатап кетеді қой бұл біраз уақыттан кейін. Менікі де кетеді. Менікі тегін кетеді. Менікі де со временем кетеді. Жәсөлеші, жәсөлеші үйдегілер ойын кетеді қаз. Өзің қол бастаған. Кетші бар. Сегді сөйтіп бастайсың да? Кетші бар. Лайла, сен тұрың қандай болса да әдемісің. Жан, я тебя люблю. Я тоже тебя люблю. Енді ұрыспай қояқшы, я? Жарайды. Жаным, жаным. Светті жүргізіласың ба? Мхм. Әй, мынаны алып ұстапты. Жарайды, молодец. Насын сүй. Науым түк біткен.